Коронавирустың бар жоғын анықтайтын ПТР-тестің құны 8870 теңгеден аспау керек. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі осындай ұсыныш жасап отыр. Құзырлы орган отандық зертханалардың тестілеу процесін, қызметкерлердің қорғаныш құралдары мен еңбек ақысы кірісі мен шығынына сараптама жасай келе. Ең минималды бағаны 8870 теңге деп есептеді. Агенттік осылайша антимонополиялық арнайы формула даярлап, жеке компанияларды ашық баға саясатын ұстануға шақырды. Алайда жеке сектордағы зертхана иелері бағаны төмендету ПТР-тестілеудің сапасына әсер етуі мүмкін екенін айтады. Еліміздің көп аймақтарында зертхана өте аз. Біз осы тапқан табысымызды инвестициялап, зертханалар санын арттырып, жаңа жұмыс орындарын құрып, диагностиканың халыққа қол жетімділігін қамтамасыз еткім келеді. Оның үстіне қазір валюта құбылмалы. Диагностика жасайтын заттардың бәрін шетелден келеді. Шығынымыз көп. Баға мәселесіне келгенде осының барлығын ескеру керек. Не рынке лабораторных услуг в целом. Біз зертханалық қызметтің нарықтағы орны туралы айтып жатқан жоқпыз. Бізді ол қызықтырмайды. Біз тек соның ішінде халыққа қажетті ПТР тестілеудің бағасы туралы сөз қозғап отырмыз. Сондықтан біз ұсынған формулада бәрі жан-жақты қарастырылған, есептелген, соны қарап ортақ мәмілеге келгеніміз жөн деп ойлаймын. Естеріңізге салайық, президент Қасым Жомарт Тоқаев ПТР-тестілеудің көлемін арттырып, бағасын төмендету туралы тапсырма берген болатын. Қазір елімізде ПТР-тестің ең қымбаты 15 мың теңге болса, ең төменгі баға 11,5 мың теңге. Ал шетелдік жағдайды салыстыратын болсақ, ең арзаны Белоруссияда 6600, Қырғызстан мен Румыния 10 мың теңге, көрші Ресейде 12600 теңге. Армения, АҚШ, Испания, Болгария, Украина, Франция елдерінде ПТР-диагностика құны 21 мыңнан асады. Ең қымбат баға Германияда 27 000 теңге.